Айбай, достар, Досымжанның, ойлаңдаршы, желание бар ма дейді. Конечно, ё-моё, желание неш. Е, мынау шынымен Досымжанның аккаунты ғой, е. Роналду 77 kz. Ема, достар, кімнің үйінде туалет бар? Кімнің үйінде туалет бар десе, ойнап айтамын құрсын. Бұл бізде 15 миллиард, секундына 60 миллион. Спагетти туалет дейді, достар. Е, суыңды тазалап ағызып жүрсің ба, е? Спагетти туалет. Шак. Ассалаумағалейкум, достар, қалайсыңдар, амансыңдар ма? Сіздермен Абу Плей арнасы. Арнаға қош келдіңдер, лайктарыңды басыңдар. Бүгін Укради брейнроттың жалғасын түсіретін боламыз. Менде, достар, менің базам пустой тұр, өйткені екінші аккаунтқа бүкіл брейнроттарымды жіберген болатын. Яғни бұл аккаунтты көбісі ұрлап кетеді. Так, сәлем, Абу Плей дейді. Ема, достар, что-то бұл бізге Сеймедің өзі жазып жатқан сияқты. Ал, жазайық, ал. Сәлем дейміз. Сәлем. Ал не дейді екен, ал не дейді екен? Құрметті ағайындар, бүгін тағы да бізде оқырман жинап жатсың ба дейді. Меніңше, өткендегі тапсырма естеріңде ма, достар? 5000 подписчикке жина, лайктарды көп жина деген, әрине, орындалып жатыр. О, жайыр нес, ё-моё. Так, онда саған дейді, достар, бізге қазір бір тапсырма беретін сияқты ма, қалай өзі, достар? Онда саған дейді, тағы да онда саған дейді. Ал че там, не айтқың келіп отыр, Сэмми? Досымжанның аккаунтына читпен кіргізіп берейін ба дейді. Айбай, достар, Досымжанның, ойлаңдаршы, желание бар ма дейді. Конечно, ё-моё, желание неш. Ема, достар, базар жоқ, он қазір, он е, қазір осында күт дейді. Смело, смело деп жазып жіберейік. Ал көрейік, ал потолок. Ема, достар, қара, е, мынау шынымен Досымжанның аккаунты ғой, е. Роналду 77 kz. Ема, по-моему, бізге қазір брейнроттарды да беретін сияқты. Яғни Досымжанның аккаунтында болған брейнроттарды береді, яғни біртіндеп читпен бізді кіргізетін болады, достар. Ема, потолок, е, не болып жатыр, қара, ема, потолок. Так, достар, дәл қазір мен деген артыма қарайын да, мен бізге Досымжанның аккаунтындағы брейнроттардың барлығын шығарып беретін болады. Ал көремін, ал так, ал көрейік, ал. Ема, достар, мынау бізде Досымжанның аккаунтындағы брейнроттар ма? Жоғарыда бар екен еще, қараңдар. Так, мынау 67 деген брейнрот, секундына 7,5 миллион, достар. Нормально, достар, әдемі ғой. Ема, мынау еще бізде секундына 6,6 миллион, 1,1 миллиард. Мынау вообще потолок қой, достар. Е, түрі кәдімгі шайтанға ұқсайды екен, е, кәдімгідей. Досымжан бауырым, көріп жатсаң, еще маған мынаны бере салшы маған, е, подарить етемін десең, смело қабылдай беремін десең, е, ойнап айтамын, ойнап айтамын құрсын. 67 деген мына екі, мынаның копиясы, бірақ бұл мутацияға ұшыраған, секундына 37,5 миллион, достар. Че там ба, потолок. Так, мынау не? Ема, достар, 1 x 1 x 1 x, одан да 4 x демедің ба, ё-моё. Так, секретный ғой мынау еще. Так, 1,1 миллион, 255 миллион бүтін 5 миллион ба, немене, не болып кетті? Жоқ, 255 миллион. Қойшы, айтқым келмей қалды, тілім келмей қалды ғой. Потолок әдемі екен, иә, түрі де бір самурайға ұқсайды екен кәдімгідей. Еще анау Майнкрафттағы анау ал жасыл адамдар ғой, білесіңдер ма, соған да ұқсайды екен, кішкене келеді екен, иә. Ема, достар, осындай брейнроттар болатын болса, маған подарок етіңдерші, иә. Кімде бар, кім бере алады, төменге жазып кетіңдерші, мен беремін деп. И тем более обязательно лайктарыңды басыңдар, арнаға тіркеліңдер. Сіздер үшін қолымнан келген барлығын жасап, Сэммидің арқасында Досымжанның аккаунтына читпен кіріп кеттім. Қараңдар, ема, потолок қой мынау деген. Strawberry элефанта дейді. Ема, потолок бірден екеу екен, достар. Мынаның біреуін бермесең, қате ғой, Досымжан, брат, бауырым, ё-моё. Мынаның біреуін бересің ау деймін маған че-то. Че, так, потолок, достар, әдемі мынау, иә. Еще қараңдаршы, әдемі жанып тұр, иә, кәдімгідей екен. Так, еще қасында бізде мияу дейді. Достар, кімнің үйінде осындай керемет сүйкімді мысық бар үйінде, достар, төменге жазып кетіңдерші, менің үйімде осыған ұқсайтын мысық бар деп ше. Негізі атам қазақ, негізі мысық асырағанды жақсы көрген ғой. Тем более енді бұйырса, мен де мысық асырайтын шығармын, көреміз. Ал ол жағын енді көреміз. Бұл, короче, секундына 300 миллион береді екен, өзі 350 миллиард тұрады екен потолок. Ал мынау 500 миллиард. Ема, достар, кімнің үйінде туалет бар, кімнің үйінде туалет бар десе, ойнап айтамын, құрсын. Бұл бізде 15 миллиард секундына 60 миллион, спагетти туалет дейді, достар. Жоғарыда не бар, көрейікші. Ал жоғарыда ештеңе жоқ екен. Так, спагетти не да. Так, не мынау? Шашына қара еще, тем более түрі де кішкене бір Спанч Бобтың ба, көзіне келе ма, ұқсай ма, сондай біреу екен, иә. Е, суыңды тазалап ағызып жүрсің ба, ей, спагетти туалетте. Шак, Досымжанның аккаунты потолок екен. Так, экранға бізде лаки блок ашасың ба дейді. Прикинь, достар, давай, смело, қазір жазам. Окей, го, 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 го деймін. Короче, көрейікші. Ал бере ма, бермей ма, достар? Қараңдар, күтемін қазір, қараңдар. Сэмми бізге, достар, Досымжанның аккаунтына, ема, сразу берді. Әне, ема, потолок, потолок. Мына алынбай қалған ба еще? Алын, көрейікші. Ал, ема, достар, мынау потолок қой. Ема, алынсай, тоқта, мына алын. Давай, бүгін менде ақшам көп. Бүгін бір Досымжанның ақшасын құртатын боламыз лаки блоктар ашып, достар. Е, Сэмми, болды, рахмет, бауырым, көп рахмет. 100 досың болғанша, Сэммидай бір досың болсын дейді, достар. Болды, рахмет, рахмет, Сэмми, толды менде. А, все, көрдің ба, уже түсінеді да, көрдің ба, бір айтқаннан түсінеді Сэмми деген. Ал, достар, біз дальше споки лаки блоктарды ашатын боламыз, яғни бұл бізде Хэллоуинда, иә, Хэллоуинда шыққан жаңадан лаки блоктар. Ал көрейік. Бірінші бізде кетті. Ал, Досымжан, қалай қарайсың, не деп ойлайсың, бауырым? Ема, достар, 40 миллиард 100 миллион секундына лакасапо. Е, еще маған Сэмми ответ қайтарып жатыр, прикиньте, қараңдар. Потолок ұнап жатқан сияқты Сэммиға да. Четко ғой, иә. Ема, достар, Сэмми я деп жауап берді. Четко ма? Ема, Сэмми сияқты достарың болса, төменге жазып кетіңдер, бауырлар десе, иә. Так, бұл бізде горилла. Бұл бізде 80 миллион секундына 315 мың, өте аз ғой, достар, мынау деген. О, телевизор, достар. Мына телевизорды бар ғой, мен баяғыда советский СССР-дің кезінде болған телевизор емес па, иә, базар жоқ. 550 миллион тұрады екен өзі, 2 миллион екен. Телеморта дейді, бірақ телевизор ғой. Көрейік. Ал мынаны берші, не береді екен мына жерде? Екінші бізде, давай, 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 не береді екен? Ал, о, тағы да бізге лакасабо берді. Бізге біртүрлі екен, иә, андай жыландар сияқты ойнап қалған тіл екен, иә. Осындай әпшелерің болса, белгілеп кет десе, ойнап айтамын, ойнап айтамын. 550 миллион, ну, тағы да берген жоқ. Нанда, на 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 на, давай, берші. Альпинголд киндер мерси, ту жаным алып берсей. Кетші, бар, онша емес қой мынау. Осы өлеңді кім біледі, достар? Альпинголд киндер мерси, ту жаным алып берсей деген. Мынау не, мынау не, мынау не, не береді екен? Ема, достар, немене, тілі жалаңдап шыға берді ғой көз алдымда. Тілі де біртүрлі екен, иә. Е, горилланың киносын кім көрді, төменге жазып кетіңдер, хорошо? Мен көрдім, мысалы, сендерге де көруге кеңес беремін. Ема, достар, мынау тиын сұрап тұр ма? Тиын берейін ба, кәмпит берейін ба саған? Е мое, зомби түріңнен пәләкәт. Ұнамайды да маған ше, ұнамайды осындай түрлер. Ема, достар, тағы көрейікші, не береді екен. Е мое, тағы да зомби берді ғой маған. Тағы не береді екен, көрейікші. Ал, о, мумия, мумия. Онша ұнамады маған, тоже ұнамады маған, білмеймін неге екенін, ұнамай жатыр. Горилла берді, споки лаки блок тағы берді ма? Не болып кетті, құрсын? Е мое, зомби, достар. Так, достар, осымен біздің видеомыз аяқталған сияқты ма, бірдеңе болып тұр, короче, ше. Так, Сэмми бізге келесі жолы, ойлаңдаршы, келесі жолы Нуни KZ-тің аккаунтына кіргізейін ба дейді. Кеттік, смело. Ол үшін осы видео 1000 лайк жинауы керек, достар. Потолок, конечно, смело деймін ғой тағы да. Ема, достар, мен сендерге сенем, яғни келесі жолы, яғни келесі видеода менің Нони KZ-тің аккаунтына Сэмми арқылы читпен кіргенімді қаласаңдар, осы видеоға 1000 лайкты басыңдар, обязательно басыңдар, достар. Барлықтарыңа рахмет. Сіздермен бірге болған Абу Плей арнасы және Сэмми, достар. Барлықтарыңа рахмет, пока.